Халық саны мен өндіріс орындары күн санап артып келе жатқан Алматы қаласы мен облысында электр энергиясының тапшылығы сезіле бастады. Ал бұл аймақтағы бірнеше су электр станциясы сұраныстың тек жартысын ғана өтейді екен. Осылайша жетіспеушілік еліміздің өзге өңірлермен Қырғызстан есебінен жабылады. Бұл мәселенің шешімі ретінде облыста жел электр станциясы іске қосылды. 60 мың үйді жарықпен қамтамасыз ете алатын станцияның ашылу салтанатына тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай барып қайтты. Теп-тегіс жазық дала, дамылсыз желдің айналдырумен істеп тұрған 24 энергетикалық қондырғы. Таңдаудың Алматы облысындағы Шелек ауылының маңына түсуі тектен тек емес. Мұнда қалыпты күндердің өзінде соғатын желдің жылдамдығы секундына 8 метр. Шелек дәлізінде әрқайсының қуаты 2,5 мегаватт, жалпы 60 мегаватт болатын 24 қондырғыны орналастырдық. Құрылысқа 1 жыл уақыт кетті. Қондырғы жылына шамамен сағатына 200 миллион киловатт өндіреді. Бұл дегеніңіз 60 мың үйді жыл бойы осы электр қуатымен қамтамасыз етуге жетеді. Қытай корпорациясымен жұмыла іске асырылған жобаның жалпы құны 37,4 миллиард теңге. Жаңа жел электростанциясының ашылуына энергетика министрі Болат Ақшолақов пен Самұрық қазына басқарма төрағасы Алмасадам Сәтқалиев та онлайн қатысып, станцияны іске қосты. Алматы облысында жаңа жел электростанциясы ашылды. Жалпы бізде 19 сондай альтернативті электростанциялар бар. Оның 7-еуі желмен істейтін. Бүгін 8-ші аштық. Осы Шелек дәлізінде ең үлкені болып саналады бүгінгі күнге. 60 мегаваттан 300 мегаваттқа дейін кеңейтуге мүмкіншілік бар. Өзіміздің Алматы облысының табиғатын сақтауға да үлкен үлес қосады. Арнайы даярлықтан өткен 14 маман станцияның жұмысын онлайн бақылап отырады. Экранда желдің жылдамдығынан бастап алдағы күндерге болжанған ауа райы да көрсетілген. Энергетика министрлігінің дерегінше жыл соңына дейін тағы осындай 13 нысанды іске қосу жоспарда бар. Нұртілеу Жылқышыбай, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.